Ё-моё, бағана бері, бля, компьютерда, ноутбукта отырмын ше, ё-моё. Тұрайыншы, бір далаға шығып, бір грядка жинап қайтпасам болмай кетті, ё-моё. Мә, кешегі житель үйінен айырылып қалғаным болмады енді, ё-моё. Бірақ, достар, мен оған креативпен, короче, креативке өттім да, мен оған үй салып бердім, короче. Достар, мен оған креативке өтіп, короче, ол сол үшін ақшамды құртып, оған креатив алып, короче, үйін соғып бердім қайтадан. Мынау житель қуанып отқан шығар, мақұл ет, бармай ақ қояйын. Достар, ё-моё, грядка жинап тастамасам, көп болды грядка жинамағалы. Кешегі жительдің, әй, кешегі житель, житель деп, ой, ё-моё, кешегі видеом, достар, короче, просмотрына рахмет, ё-моё. 300 просмотр жинап тастапсыздар, рахмет, достар. Енді сіздер үшін сол 300 просмотр үшін енді күніге видео салуға тырысамын енді, достар. Анау грядканы, ё-моё, 5 сағат 2 минут жинаймын ғой осы грядканы ше, достар. Тез тез жинап тастайыншы. Ё-моё. Бүгін, ё-моё, орманға барып ағаш шауып қайту керек еді. Анау беттің ағаштары зор-зор соқталар ұнайтшы маған. Енді, достар, ё-моё, өйстіп күніге видео шығаруға тырысамын енді, анда-санда видео шықпай қалуы да мүмкін енді. Анда-санда 1-2 күн андай бір тариф бітіп аққанда видео шықпай қалуы мүмкін, достар. Әйтпесе тариф бітіп аққанда, достар, менде вообще свет ұстамай кетеді, достар, вообще ештеңкеге. Короче, сол тариф салдырған соң ары қарай жалғастырып видео түсіретін боламын да, 1-2-5 күн дей ма, видео шықпай кетуі мүмкін тариф біткенде. Тариф біткенде, ё-моё. Енді грядканы жинап тастадым, енді орманға дайындалайын, орманға баруға. Еба, достар, бұл видео енді 300 просмотрдан көп жинаса білмеймін енді. Сіздер мықты екенсіздер, достар, осы видео 300 просмотрдан көп жинаса. Мә, ё-моё, орманда зомбилар жоқ па екен? Зомбиларға бронямды киіп алайын ба? Керек емес, броня тұра берсін, достар. Хотя бы мынаны киіп аламын, болды. Айтпақшы, видеоға амандаспаппын ғой мен. Осы кирканы алайын ба, алмайын ба? Ағаш шабуға кетіп бара жатырмын, не істеймін кирканы? Болды, достар, үйсіп кете берейін. А, 1-2 тамақ алып алайыншы өзіме. Сәбіз ба, картошка? Картошка ала берейін. Ё-моё, 44 картошканың бәрін әкетіп қалғансың ғой. Қарным ашса деп. Ой, ё-моё. Короче, хей, йо, барлықтарыңызға достар, сіздермен бірге мен Нұркизет, қалайсыздар? Короче, достар, бүгін біз орманға ағаш шабуға бара жатырмық, кәдімгі орманға. Енді ал сіздер видео салып арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ал біз видеоға кеттік. Короче, достар, ё-моё, анау беттің ағаштарын алып келейінші мен. Мынау беттегілер зор-зор ошақтың ағаштары ше. Ошақтан ағаш шабармын енді, достар. Мә, ағаш шабу қазір ұзақ уақыт алмай ма екен? Ой, ё-моё, мақұл, шаба беремін. Ё-моё, біз жақта, достар, күн нормально ыстық болып жатыр. Сіздер жақта комментарийға жазып кетейік, достар. Мынау дубпен бәрін шауып тастайсың ғой. Әйтпесе қазірден дуб шауып дайындала берейік, достар. Он төрт дуб болды, достар, менде. Анау бет, а, мына жақтағы су ағаштары ма, мына жақтағы? Ё-моё, достар, бүгін орманда чё-то зомби көрмейді. Мақұл, бүгін зомбилар шықпайтын очередь сияқты ғой, шықпайтын демалыс күні сияқты. Короче, тез ағаш ойнай бермей шаба берейік, ё-моё. Бірақ айтпақшы, достар, айтқам мен оны айтпақшы, бірақ. Комментарияға, достар, комментарияға өз ойларыңызды жазып отырайық. Короче, достар, күніге стримға шығайын ба, айтыңыздаршы. Стримға шығайын ба, или видео түсіріп жүре берейін ба, шықпай, достар. Сол шығайын ба, шықпайын ба, өзім де түсінбей жатырмын. Майнкрафт неменеге қатып жатыр, ё-моё? Мә, ё-моё, ана жақтарын ауылдан адасып кетпейін тағы, ё-моё. Мына жақтарда жаман су, ағаштар көп екен, ә? Ё-моё. Мына жақта ұзын-ұзын ағаштар шауып тастау керек еді, ё-моё. Су неғып, мынау ағаштардың көбісі су неғып, қап-қара су болып кеткен. Ана жақтағы, бля. Ё-моё, анау ағаш қалай қалай? Ё-моё, мынау ағашты қараңыздар, достар, тамыры ебать жайылыпты, ё-моё. Тамырын енді шауып тастайық, достар, ё-моё. Ағаштың тамырын қарасаңыздар, достар, ебать жайылған ғой мына жақта. Ё-моё, тез-тез осыларды алып тастайыншы. Мә, телефонды үйге тастап шыға салу керек еді, ё-моё. Или керек болып қала ма, білмеймін, короче. Тамыры ебать жайылған ғой мынау ағаштың, достар, ё-моё, өзім таңғалып жатырмын. Бұдан да тамыр көрмеген шығармын мен вообще. Ағаштың тамыры Майнкрафтта. Ең дәу тамыр осынікі сияқты ғой Майнкрафтта менің көргенімнен. Мақұл, бірақ тез-тез жұмысымызды бітіріп үйге қайтайықшы, ё-моё. Ой, ё-моё, мынау ағашқа тіреліп қалдым, ё-моё. Тез-тез қазып тастайық осы. Ебать, тамыр ебать жайылып негізі ше. 53 ағаш болды менде, 64 болады ғой, иә, менде. 2 стак ағаш шабу керек, короче, маған, достар. Ё-моё. Ей, чё за? Мынау құм қаяқтан түсті, ё-моё? Қуамы, чё за? Мынау қандай есік, достар? Ағаштың артында есік болмайтын еді. Ашып көрейін ба, достар? Сіздер лайк бассаңыздар, ашып көретін боламын, достар. Қане, ашып көрейікші, достар. Ё-моё, не есік мынау? Опа, астыға түсетін жер, достар. Түсіп көрейін ба, достар? Мақұл, түсіп көрейікші, ё-моё. Бірақ қорқынышты бірдеңке шығып келсе, басын үзіп аламын. Ана жақта сүйек тұр ғой, достар. Бірақ мен ол аса қатты қорқып, ё-моё. Ё, ана сүйектерді қара. Жителді өлтірген ба? Ё-моё. Кім істеген ол жақта? Ойбай, мына жителдің басын кесіп алған ғой да тағы. Ё-моё. Мына жақта 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 адамның басын кескен. Мыналарды жақында кескен ғой бастары, әлі сүйекке айланбап. Свежий ғой, ойбай, бекер ұстадым. Ё-моё, мына жақта қараңыздар, оның үстінде қып-қызыл факел тұр. Қорқынышты ғой, ё-моё. Мына, достар, мына факелді алып тастайыншы, ё-моё. Енді вообще қорқынышты болады. Ой, факелді ойнамай қойып қояйық, бір мына жаққа қойып қояйықшы факелді вообще. Жарық болып тұрсын. Мынаны қараңыздар, достар, қаны мына жақта төгіліп жатыр. Ё-моё. Ё-моё, не істеймін, достар, мен бұл жақта? Кім істеді бұның бәрін негізі? Шығып кетемін ғой мен, достар. Полиция шақырайын ба? Ёпта, мынаны кім істесе де, ё-моё, бас істемейтін бір, короче, маньяк істеген сияқты ғой, достар. Полиция шақырайын ба екен, не істеймін, ё-моё, жаман қорқып жатырмын. Короче, қараңыздар, достар, ё-моё. Мына жақта 5 сүйек, 5 сүйек, 2 адамның басы. Мына жақта бір житель өліп жатыр. Е, мынау біздің ауылдың жителі ғой, достар. Е, мынау житель білем. Мен бұнымен жақында ғана сөйлестім ғой, қуама. Ё-моё, қорқа бастадым, достар, біз. Мен. Мынау да біздің ауылдың жителі. А, жо, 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 бұл біздікі емес, достар. Бұл 14-ші ауылдікі, біздің көрші ауылдікі. Мақұл, ё-моё, мен кеттім, шыға берейін, ё-моё, қорқып жатырмын мен. Или басқа есіктер бар ма бұл жақта? Жоқ, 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 мен шығамын ау, достар, иә, мен қорқа бастадым, мен шықтым, достар, короче. Ё-моё, мынау ағаштың астында не бар, ё-моё, қуама кім жасап қойған? Короче, достар, мынау егесі ше, бұл жақта ақтарғанын біліп қойсам, іздейді ғой кім екенін, достар. Сондықтан ше, мынау ағашты бүйтіп қайтадан қойып кете саламын ба, бірдеңке істейінші, короче. Ей, не істей алады ал житель? Кім өлтірсе де, не істей алады ал? Маған келсінші, мынаның басын шауып алармын. Дұрыстап көрейінші, достар, ішінде басқа нәрсе жоқ па, ё-моё. Мен қорқып жатырмын жаман ше, ё-моё. Мына жақтан кім істеп кетеді ағаштың астына бұны? Болды, достар, мен шығайын, болды, осымен видеоны аяқтаймын ау, ё-моё, қорқып жатырмын мен че-то. Мақұл, тез тез шығып, достар, мен видеоны аяқтайын. Полициялар келеді, походу. Алло, полиция мырза. Айта беріңіз, не болды? Короче, мынау ағаш, мен ағаш қазып жүрсем далада, орманда, мына жақта бір адам өлтірген бір маньяктың қоймасын тауып алдым, короче. Қаншаншы ауыл? 13-ауыл. Қазір 20 минутта барады. Бопты, жақсы, ё-моё, шақырып қойдым, достар, ё-моё. Енді мен осы жақта видеоны аяқтайын или ауылға қайтып алайыншы тез тез. Қорқа бастадым. Айтпақшы, ауылға қайтпаймын мен, айтпақшы, әлі ауылға қайтпау керек маған. Анау кімдерге көрсетемін ғой, полиция мырзаларға. Или әзірге, достар, әзірге хотя бы көрінбейтін қылып кетейін да, короче, сәл көрінбейтіндей болып тұра берсін. Үй ағашпен жауып кете берейін, ё-моё. Ауыл әні тұр, достар. Енді ағаштан ағашқа секіріп жоқ болайықшы. Полициялар келгенде айтармын осы жерді. Менің дым қатысым жоқ бұл жерге, ё-моё, мен просто тауып алдым, ё-моё. Ауылға бар, жительдер көп қой, жительдерге айтайыншы, ё-моё. Бірақ жительдер сене ме екен? Ей, жительдер, еу, қараса, ё-моё, не болды сонша өсек көп айтып? Е, короче, жительдер, е, анау жақта білесіңдер ма, анау ағаштың артында бір есік бар, сол жақта маньяктың қоймасы бар. Қумашы енді, расылай. Полиция келгенде көресіңдер ғой. Короче, біздің ауылда жасыл киіп жүретін бір житель бар еді, иә? Иә, ол житель жоғалып кетті ғой. Ой, ол житель ана жерде өліп жатыр. Е, шын ба? Ой, шын айтып жатырмын, еркекше. Е, мақұл, жительдер, барып бәріміз тексереміз. Мен видеоны аяқтап тастайын, ё-моё. Короче, сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша. Короче, достар, қазір біз ана жаққа барып көретін боламыз, короче. Қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша.